Ассалаумағалейкум, достар! Кейде ойлап жатамын ғой, мынау стадион салып жатқан кезде, кеше бір видео салған, қоршауын алған кезде Қызылорда қаласында, Қайсар. Сонымен комментарийді оқимын, неше түрлі нәрсе оқимын ғой: мынау кепе ғой, мынау спорт актовый зал ғой, анау спорт зал ғой дейді да. Бірақ өзің туған қалаңа сондай жаңадан нысан салынса, ол не нәрсе салынса да, сен шүкір етесің, қуанасың, егер сен сол қаланың нақты патриоты, азаматы болатын болсаң, қазақ еліне жаның ашитын болса. Кепе болсын, басқа болсын, жаңа нысан салынды ма, адам қуана білу керек та, қуана білу керек. Қандай керемет стадион! Алдағы уақытта, болашақта да 35 мың орындық салына жатар. Болашаққа тастармыз оны уақытта.